Ағашқа жабысып, ертісті мас күйде жүзіп өтпек болды. Павлодарда 23 жастағы жігіт полицейлердің арқасында өлімнен аман қалды. Ащы суға тойып алған ол ертістің ағысы қатты тұсынан жүзіп өтпек болады. Алайда бұл ерлігінің соңы өкінішке әкеп соқтыратынын білмесе керек. Толығырақ тілшіміздің материалында. Достармен болған сауықтың соңы Александр үшін қайғылы оқиғамен аяқталуы мүмкін еді. Ертісті ағашқа асылып, жүзіп өтпек болған ол қатты ағысқа тап боларын білмегенін айтады. Санасының тұмшалануына ащы судың да әсері болған мойындайды. Ну, отдыхал я с товарищами на острове, выпил немножко. Сол күні демалу үшін ертістің ар жағалауына өттік. Көңіл көтеру үшін кішкене ішкенімізде бар. Қайтарда мен достарымнан көз жазып қалдым. Содан ертісті жүзіп өтпек болдым. Ағашқа асылып, ақырындап малти бастадым. Алайда судың ортасында қатты ағыс пайда болып, мен бата бастадым. Десе де сол маңайда мені су полициясы байқап қалып, құтқарып алды. Помогли мне, вытащили. Жазда осы тектес ұсақ заң бұзушылықтар көбейет. Әсіресе адамдар мас күйде суға түсудің қауіпті екенін түсінбей түйді тәртіп сақшылары. Жыл сайын Қазақстан бойынша жүздеген адам суға батып, ажал құшады. Заңсыз балғаулаушылықпен осындай заң бұзушылықтармен күресу үшін Павлодарда су полициясы құрылған болатын. Патрульдің ішінде 5 жол патрульдік полиция қызметкерлері қызмет өткеруде, және де Павлодар облысының ішкі істер департаментінің жергілікті полиция қызметінің табиғатты қорғау тобының 2 инспекторы құрайды. Солармен олар әсіресе жұма, сенбі, жексенбі күндері, сіз білесіз, халық көбе отырады, осы демалуға шығады. Осы жерлерде орталық жағажайда, және де жағалауда, және де сол командайында әсіресе сол орындарда, жерлерде патрульдеу жасайды. Су полициясы павлодарлықтарға рұқсат етілген қауіпсіз жерлерде ғана суға түсуге болатынын ескертуде. Ал өзен маңында ішімдік ішіп суға түскендерге 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Қуандықтан Абас, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.